Биыл еңбек мемлекеттік бағдарламасының шеңберінде жыл соңына дейін 33500 адамды жұмыспен қамту жоспарланып, нақты 9 айдың көрсеткіші бойынша 19347 адам екі қолға бір күрек тапқан. Бұл туралы қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының басшысы Балмаржан Нарбекова брифингте мәлімдеді. Нақтырақ айтқанда, бағдарламаның бірінші бағыты бойынша 2675 адам 3 айлық кәсіптік оқыту курстарына, екінші бағыты бойынша 2155 адам бастау бизнес жобасы аясында кәсіпкерлік курсына оқытуға жолданды. 53 адамға шағын несие, 584 адамға мемлекеттік грант берілді. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша 8168 адам бос және жаңа жұмыс орындарына, 336 адам әлеуметтік жұмыс орындарына, 2531 адам жастар практикасына, 2845 адам қоғамдық жұмысқа, 115 адам алғашқы жұмыс орындары жобасы бойынша 24 айға жолданған. Сондай-ақ 2021 жылдың 1-ші 90-да 36969 отбасыға, 2-ші 90-да 30968 отбасыға, 3-ші 90-да 19333 отбасыға мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек төленген. Шымкент қаласы бойынша зейнеткерлер саны 82351, Ұлы Отан соғысы ардагерлер саны 12, тыл ардагерлерінің саны 2848, көп балалы аналар саны 49282, оның ішінде алтын алқа, күміс алқа белгілерімен марапатталғандар 10653, зейнет жасындағы көп балалы аналар 2231. Аталған азаматтарға мереке, атаулы әлеуметтік күндерге арналған бір реттік ай сайынғы көмек 13 түрінен төленеді. Мәслихаттың шешіміне сәйкес, зейнет жасындағы азаматтарға санаторлық емдеуден қамтамасыз етуге 6174 ардагерге қаражат қаралған. Бүгінгі күнде 3031 азамат денсаулық, Айша Бибі, Ақсұлжа Бағылы санаторлық курорттық орталықтарда ақсақалдарымыз бен әжелеріміз ем-домдарын алды.